Саламатсыздарма. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы ауқымды тұрақтарды құру және қолдану технологиялары. Жоспар бойынша ауқымды тұрақтардың түрлері, ауқымды тұрақтарды құру функциялары мен құралдарының жалпы сипаттамасы, ауқымды тұрақтардың жалпы құрылымы, интернет жүйесіне қатынау технологиялары, DSL, ISDN технологиялары туралы айтпақпыз. Ауқымды желі жүздеген және мыңдаған километрлік аумақты қамтитын халық аралық, мемлекет аралық, республикалық және салалық компьютерлік желілері. Кез келген компьютерді олардың орналасқан географиялық мекен жайына қарамастан бір-бірімен байланыстыруға мүмкіндік береді. Ауқымды желі көбінесе жергілікті және аймақтық есептеу желілерін біріктіру нәтижесінде құрылады. Ауқымды компьютерлік желіде компьютерлер арасындағы байланыс қажет. Ауқымды есептеу желісі компьютер, желілік адаптер, байланыс арнасы, яғни каналдар, осыларға сәйкес программалық жабдықтамалар, ресурстары бірінен алыс орналасқан жергілікті желілер мен жеке компьютерлерді байланыстыратын есептеу желісі. Ауқымды есептеу желілері негізгі үш құрауыштан тұрады. Біріншісі, желінің түйіні ретінде қарастырылатын жергілікті есептеу желілері. Екінші, жергілікті есептеу желілерін байланыстыратын арналар, яғни каналдар. Үшінші, байланыс арналарына қатынас құруға мүмкіндік беретін жабдықтар мен программалар. Мысалы, интернет торабы. Түрлі-түрлі хаттамалармен жұмыс істейтін, әртүрлі есептеу машиналарын байланыстыратын, мәліметтерді тасығыштардың барлық түрлерімен тасымалдайтын компьютерлік желілердің бірлестігі. Ең көп тараған қызмет көрсету түрлері электрондық пошта, желілік жаңалықтар мен телемәслихат, телеконференциялар, тарату тізімдері, бүкіл әлемдік өрмек, файлдарды жеткізу, қашықтан қатынас құру және тағы да басқалар. Интернет желісімен жұмыс істеу үшін компьютер, модем, телефон болу керек екендігін естеріңізге сала кетейін. Интернет жүйесіне қатынау технологиялары DSL, ISDN технологиялары. ISDN Integrated Services Digital Network интегралды қызмет атқаратын сандық жүйелер. Деп аталады қазақша, негізгі коммутация режимі каналдарда коммутациялау тәртібі болып табылатын, ал мәліметтері сандық түрде ізделетін желілерге жатады. Жалпы пайдаланудағы телефон желілерінің қызметтері мәліметтерінің толығымен сандық іздеуге көшіру идеясы ертеректе талқыланған болатын. Бұл кезде ақырғы абонент мәліметтерді тікелей сандық түрде алып отырады. Сонымен қатар телефон байланысындағы аналогты сызықтар, сонымен қатар коммутерленген сызықтар ретінде де белгілі. Алдымен аталмыш желі абоненттері тек дыбыстық хабарламаларды ғана жөнелте алады деп топшылаған болатын. Осындай желілерге IDN атауы берілді. Яғни Integrated Digital Network интеграцияланған желі термині абонент дауысымен сандық берілісті желімен ақпаратты сандық іздеу интеграциясына қатысты. Телефон арнасы арқылы байланыса алатын компьютерлер бір-бірімен TCP/IP хаттамамен
мәлімет алмасалар. Яғни бұл хаттама мәліметтерді жөнелту ісін атқарады. ISDN, яғни қазақшаға аударғанда интегралды қызмет атқаратын сандық жүйелер, базалық қағидаларының бірі тұтынушыға стандартты интерфейсті жеткізу болып табылады. Оның көмегімен тұтынушы желіге сұраныс жасай алады. Тұтынушы интерфейсі үш түрлі каналға негізделген. B-типті, D-типті, H-типті. B-типті мәліметтерді тарату жылдамдығы 64 килобит секундқа тең. D-типті арналар мәліметтерді тарату жылдамдығы 16 немесе 64 килобит секундқа тең. Ал H-типті арналар мәліметтерді тарату жылдамдығы 384 килобит секунд және 1536 килобит секундқа тең. Енді әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтейік. B-типті арналар тұтынушы мәліметтері, тұтынушы мәліметтерінің жылдамдығы 64 килобит секунд шамасынан аспайтын мәліметтерді тарату ісін қамтамасыз етеді. V арнасы қосалқы арналарға бөлу ісімен бұл жағдайда тұтынушы құрал жабдығы айналысуы қажет. B-типті арна тұтынушыны сондай ақ X25 желісінің коммутаторына да қоса алады. B-типті арна екі негізгі қызметті атқарады. Алғашқысы және негізгісі мекен-жай ақпараттарын тарату болып табылады. Аталғандар негізінде желі коммутаторындағы B-типті арналардың коммутациясы жүзеге асырылады. Екінші қызметі тұтынушылар мәліметтері үшін пакеттер коммутациясы төмен жылдамдықты желілер қызметіне қолдау көрсету болып табылады. H-типті арналар тұтынушыларға мәліметтерді жоғары жылдамдықпен тарату мүмкіндігін береді. Оларға факстарды, бейне ақпараттарды жоғары жылдамдықпен жөнелту, дыбысты сапалы түрде ойнату қызметтері жұмыс атқара алады. Қорыта айтқанда, бөлінген телефонды желі екі абонентті үнемі қосатын телефонды байланыс желісі. Бөлінген желінің едәуір таралған технологиясы болып, интегралды қызмет атқаратын сандық желілер болып табылады. Бұл технология аппаратты жіберудің цифрлы түрінің стандарты. Және бұл ISDN желісінің негізгі компоненті 64 килобит секунд өткізу қабілеттілігі бар бір бағытталған носитель деп аталады. Арнасы немесе B-типті арна деп аталынады. Бұл арнамен цифрлы ақпарат жіберіле алады. Өткізу жолын кеңейту үшін B арналар 2-2-ден топтаса да арналар тобына ақпарат алмасуды басқаратын D арнасы қосылады. Ақпарат алмасу кәдімгі мысымның көмегімен атқарылады. Модемнің орнына ISDN адаптерді орнатқан пайдаланушылар 128 килобит секундқа дейін баратын жылдамдықтағы интернетке қол жеткізе алады. ISDN адаптерлерін кейде ISDN модемдері деп атайды. Бірақ дегенмен біздер модемді білеміз. Модем бұл атқаратын функциясы модемнің модуляция және демодуляция функциялары атқарады. Ал біздер ISDN адаптерлерін, яғни модемдерін бұл функцияны олар атқармайды. ISDN желісі алдынан айтып жатқанымыздай цифрлы болып табылған. ISDN желісімен телефонмен сөйлесу және сол уақытта интернетке ақпарат жіберуге болатындығын білдік. Дәрістің соңында
бақылау сұрақтары келтірілген. Интернет жүйесіне қатынау технологиялары қандай? Екінші, ISDN желісі нені білдіреді? Және осы дәріс соңында әдебиеттердің тізімі келтірілген. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар.